Қазақстандық 27 оқушы қомақты ақшылай сыйақыларға ие болды. Олар халықаралық пәндік олимпиадаларда жүлделі орын алғандар. Сыйақының жалпы сомасы 76 миллион теңгеден асады. Білімімен оза шапқан мектеп түлектері арнайы гранттар алды. Оқу-ағарту министрі Асхат Аймағамбетов беделді халықаралық олимпиадалардың жеңімпаздарын өзі арнайы құттықтады. Сондай-ақ бұл үрдіс жыл сайын дәстүрлі өткізілетінін де айтты. Жеңімпаздарды дайындаған педагог тәлімгерлерге де ақшылай сыйақылар табысталды. Мемлекеттің қолдауының арқасында, президенттің осы айтқан тапсырмаларының арқасында бұл да өзінің үлкен септігін тигізді деп ойлаймын. Біздің балаларымыз биылғы жылы тарихта болмаған үлкен көрсеткішке қол жеткізіп отыр, үлкен жетістікке қол жеткізіп отыр. Биыл 27 медаль жеңіп алды. Халықаралық ең беделді, ең керемет, ең жоғары сапалы олимпиадаларда.